Біз АЭС салуына қарсымыз. Оппозициялық Алға Қазақстан партиясы атом электр станциясының құрылысына қарсы. Атом электр станциясының құрылысы Қазақстан үшін экономикалық тиімсіз жоба және оған ел бюджетінен кемінде 20-30 миллиард доллар қажет. Сонымен қатар атом электр станциясынан өндірілетін электр энергиясының өзіндік құны қазақстандықтар үшін жел электр станциясынан алынатын электр энергиясынан 5-6 есе қымбатқа түседі. Неге Қазақстан азаматтары электр энергиясын 5-6 есе қымбат сатып алу қажет? Атом электр станциясының салу уақыты 10 жылдан 15 жылға дейін, яғни қазақстандықтар 15 жылдан кейін ғана АЭС-тің электр энергиясын алатын болады, ал жел электр станциясының құрылысы 1 жыл. Атом электр станциясы қауіпті. Бұл қоршаған орта мен Қазақстан азаматтарының денсаулығына қауіп төндіреді. Жақын маңдағы 500 км радиуста сейсмикалық қауіпті аймақты ескере отырып, Алматы қаласы ядырлық апат болған жағдайда зардаптары апатты болады. Оның ішінде адам денсаулығына кері әсер өтетін ұзақ мерзімді радиациялық ластану. Мұның бір мысалын біз Семей ядырлық полигоннан көре аламыз. Сонымен қатар атом электр станцияларын пайдалану кезінде ядырлық қалдықтарды орналастыру проблемалары туындайды. Мұның барлығы қоршаған ортаға ғана емес, болашақ ұрпақтың өміріне де қауіп төндіреді. Бүгінгі Қазақстанның сыбайлас жемқорлық құрамдас бөлігін ескерсек, атом электр станцияларын салу кезінде миллиардтаған долларлар ұрланады. Әлі аяқталмаған ЛРТ, су қоймалары, жолдар, көпірлер, Абу-Даби плаза сияқты ғимараттардың құрылысын еске түсіріңіз. Әңгіме АЭС құрылысы туралы болып жатқанын ескерсек, қателіктерге жол беруге болмайды, сондықтан оның құрылысына жол берілмейді. Осыған байланысты заманауи, қауіпсіз және экологиялық таза энергия көздері жел электр станциялары салыну қажет. Энергия өндірудің қауіпті және өскірген әдістерінен үзілді-кесілді бас тарту қажет. Біз барлық азаматша мен азаматтарды атом электр станцияларының құрылысына қарсы күрестегі күш жігерімізді қолдауға және біздің балаларымыз мен болашақ ұрпақтың жарқын болашағын бірге құруға шақырамыз. Алға Қазақстан!